Спор жаңалықтарына кезек берсек, Орал қаласында футзалдан балалар мен жасөспірімдер арасында аймақтық топ додасы өз мәресіне жетті. Айтулы сайысқа Ақтау, Атырау және облыс аудандарынан командалар қатысып, бабы мен бағын сынға салды. Тақырыпты тілші толтырады. Осымен үшінші рет өткізіліп отырған дәстүрлі спорты шараға 44 командада 600-ден астам жас аялдаушылар қатысты. Әр аймақтан арнайы ат болдыртып келген балалар мен жас өспірімдер 3 күн бойы чемпиондық атағы үшін барларын салып бақты. Әр кездесу тартысты өтті. Бұл жарыста байқағанымыз Шалғай ауылдан келген командалар қаланың жас спортшыларымен тең дәрежеде өнер көрсетті. Солардың бірі және бірегейі Жаңақала ауданы Қызылоба ауылының аялдаушылары барлық қарсыластарын жеңіп, өз дивизионында чемпион атанды. Олардың аймақтық жарыста нәтиже көрсетуі, дайындық деңгейлерін жақсы болуы әрине. Дайындық жақсы, өте жақсы, жағдай бәрі жасалған. Бірақ енді жағдай одан әрі көбірек болса, артық етпейді ғой, тағы да басқа деңгейге шығуға болады. Бірақ әйтеуір шүкір ауыл жағдай жақсы жасалған. Шәкірті Шыңғыс Қуан өзінің өрнекті ойынымен жан көйлерін қуанта білді. Спорттың осы түрін бала жастан жанына сергеткен оның арманы елінің атын айдай әлемге танытып, үлкен жетістіктерге жету. Құтай кезімен басып, ұнаттым футболды. Сол себептен ұнайды футбол өзіме. Сол қатысып, содан кейін одан сайын интересім ашылып, осы футболдан жарыстары көп келіп, опыт жинап, осы чемпион болып. Дәстүрлі сайыстың мақсаты Шалғай ауылдарда футбол спортын насихаттап, жақсы ойыншыларды іріктеп алу болатын. Үш күнге созылған жарыс қорытындысында әр санат бойынша жеңімпаз және жүлдегер командалар анықталып марапатталды. Жекелеген аталымдар бойынша үздік ойыншылардың есімдері аталып, диплом және бағалы сыйлықтар табыс етілді. Лұқпан Елеу, Рүстем Ешжанов, Қалыбек Ақырап, Ақжайық телеарнасы.